жастарбас ньюс. Назарларыңызда апталық аңдатпайды. Кеше ғана Түркістан өңірінде жас патриоттардың қатысуымен қандай шара болды? Не үшін уақыт бізді таңдады? Ардагерлер деген кім? Қыстың аяқталуына аз уақыт қалды. Ал сен әлі шаңғы теппедің бе? Ол үшін қатты көңіл түсірмесең болады. Сені қысқы ойындардан жарыс күтіп тұр. Жастарбас достарымыз бұған дайын ба екен? Жастарбас қозғалысының аймақтарында тағы қандай жаңалықтар болды екен? Оның бәрін білгің келсе, бізбен бірге бол. Кеше ғана облыстық рухани астана Түркістанда «Уақыт бізді таңдады» деген атпен патриоттар кездесуі болды. Бұл шарада ел үшін қызмет жасаған ардагер ағаларымыз келіп, өз ақыл ойларымен бөлісті. Патриоттық рух беретін әңгімелер айтып, жастар сұрақ қойды. Біз сияқты ел болашағы болатын жастар үшін осындай кездесулер өте маңызды. Жастарбаздар үшін биылғы қысты керемет табиғат аясында аяқтауға үлкен мүмкіндік бар. Ақпан айында бізді қысқы жарыстар күтіп тұр. Шаңғы тебудің қырсын үйретіп, төзімізді шыңдап, жеңіске жетуге бағыттайтын бұл жарысқа еліміздің барлық аймағынан жастарбас тәрбиеленушілері қатысатын болады. Сұлу өлке Бурабайда орын алатын басқа да қызықтарды алғаш бізбен бірге еститін боласыңдар. Сіздермен бірге болған жастарбас медиа алаңының тілшілері Қонтай Еңлік және Сағы Далаев Ілияс. Жастарбас отан қорғау бізден басталады.